Сағыныш Намашамова, ақын, халықаралық шабыт фестивалінің жүлдегері, бақыттың бағасы, сағыныш атты, жыр жинақтары жарық көрген. Гүл көктем жетсе аттығып, қаларсың қалай аңғармай, дауыстың бәрі сап тынып, құсыны ғана қалғандай. Біз жаға жетсем деуменен, сарқылған шығар күш талмай, сарнатып әуен кеудемнен, сағынтып жеткен құстарай. Дос санап барлық адамды, ұяда салдың бұтаққа, көктемді күткен ғаламды қанатың менен құшақта. Қарасаң сонау алысқа, көрінер мекен түп шынар, жер деген бәлкім ғаршта қалықтап жүрген құс шығар. Көңілімді шат қып көтерген, байланып қалдым бүрінге, бір күні сөйлеп кетем мен қанатты құстың тілінде. Мынау әуен неткен таныс, жаңбыр әні, жанның әні. Көктен келіп жеткен дауыс көңілімде жаңғырады. Көк қойнынан сусып түсіп, сырласқандай талшыбықпен, сыбдырлаған өзен сынды сөйлеп жатыр тамшы біткен. Ауыр бұлттар қанаттарын жайып еді кең құлашты, сыбдырлаған үннің соңы сыңғырлаған қорғыласты. Құлық қойып, құлақ салсам, сол сәтте мен мұңсыз ғарып, жан дүнием сырақтарса, сыртқы дүние тілсіз ғалып. Осы жауын төксе нұрын, кеудеме кеп бірде менің, көрер едің қош көңілдің бүрлегенін, гүлдегенін. Күн сәулесі түсіп тұрған тән көктөсе жарасымды, бар әлемді құшып тұрған менің кеудем даласында. Шектеулерді бұзып самға, қиял ғыран жылдамырақ, гүлдеріме қызықсаң да өтінемін жылма бірақ. Ағады ақсу, баяу ғана. Шалқымайды, тасымайды, жағасында жан тыншиды, қалсам бекем басы байлы. Қашсам солай жан мұңынан, шахардың шу гүрілінен, болар мекен дерт мен деген жүрегімнің дірілігем. Жал толқындар жымын қағып, жарысады ойна бағып, жылылықты біз қалайша толқын құрлы ойламадық. Торықпайды жатса дағы толқын басын тасқа соғып, біз де сондай бекем болсақ қиындықтан қашпас бедік. Салқындатшы санам денді, тербет өзен әлдейлеші, әнің ұйып ұйықтап кетсем білем дерттен жан күймесін. Ағады өзен, оралмайды, уақыт деген ауыспалы, сен дарнаңа түссең шенді өмірімнің ақстары.